Алматы әуежайының электронды поштасына Минсктен ұшып келетін ұшақта жарылғыш зат бар деген хабар келіп түсті. Бұл туралы аэропорт баспасөз қызметі хабарлады. Минск Алматы бағытындағы ұшақтың бортында 171 жолаушы мен 6 экипаж мүшесі болған. Әуе кемесі бүгін таңғы 4-те Алматы әуежайына келіп қонды. Жарылғыш зат туралы хабар тараған соң көліктегі полиция департаментінің мамандары ұшақты тексеріп, оның жалған ақпарат екенін растады. Алматы қаласы әуежайындағы желілік полиция бөлімінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273-ші бабы, яғни терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлау бойынша тіркелді. Тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Бұл іске қатысты өзге ақпарат Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіне орай жария етілмейді.